Саламатсыздарма студенттер. Бүгүнкү дарс тақырыбыбыз каржылык куралдардын эсеби. Каржылык куралдардын эсеби боюнча караштыратын жоспарларыбыз, каржы куралдарын таануу жана өлчөө. Экинчи сурагыбыз каржы куралдары, яны акпаратты ашуунун сунуу. Каржы активдерин карама-каршы талаптарды акча каражатынын өзге каржы куралдарынын эсепке алуу аркылуу не каржы куралдарын айырбастау аркылуу сатып алуу немесе сатуу тууралуу шарттар боюнча эсеп айырышуунун ар түрдүү нускалары бар. Буларга мыналар жатат, яны шарттын талаптары, тараптардын ар кайсына эсеп айырышууда акча каражаты менен өзге каржы куралдарын эсепке алуу аркылуу акча куралдарын айырбастау аркылуу жүргүзүүгө мүмкүндүк жасаган кезде келесиле шартта акча каражаты менен өзге каржы куралдарын эсепке алуу аркылуу каржы куралдарын айырбастау аркылуу эсеп айырышуу мүмкүндүгүнө тикелей нускал болмаган кезде. Осындай шарттарга колдонууга болгон кезде уюмдун базистик активти дилер багаларынын немесе маржасынын кыска мерзимде өзгөрүүнүн пайда алуу максатында сатып алгандан кийин ак сатуу тажрыйбеси болот. Келеси шарттын мааниси болуп табылатын каржылык эмес активдер акча каражатына бирден айырбастылуу мүмкүн болгон кезде. Каржы активинин немесе каржы миндеттемесинин амортизацияланган куну бул каржы активи немесе каржы миндеттемеси баштапкы таануу кезинде плюс немесе минус жыйнакталган амортизация негизги сома шегериле отуруп пайыздын тиімді ставкасының әдісін қолданумен есептелетін күн. Бастапқы күн және өтеу сәтіндегі күн арасындағы айырмасы. Яғни қолдан құнсыздануға немесе үмітсіз берешекті есептен ішінара шығару. Тікелей немесе резервтік шотты пайдаланумен жүзеге асырылады. Бұл қаржылық құралдарды тану және бағалау қаржылық халықаралық қаржылық есеп стандартының 39-шы стандартында жүзеге асырылады. Яғни нақты келісім міндетті күші бар болашақта белгілі бір күні көрсетілген баға бойынша ресурстардың көрсетілген санымен айырбастау шарты. Болжанатын мәміле бұл жасалмаған бірақ күтілетін болашақ мәміле. Хеджирлеу құны бұл белгілі бір туынды қаржы құралы немесе белгілі бір туынды емес қаржы активі немесе туынды емес қаржы міндеттемесі ақша қаражатының әділ құны ағымдары белгілі бір хеджерленетін баптың ақша қаражатының әділ құнын немесе ағымдарын өтейтінін күтіледі. Осыған орай, яғни хеджерленетін бап дейміз. Бұл актив міндеттеме, нақты келісім, жоғары ықтималды болжанатын мәміле немесе шетелдік қызметке таза инвестиция, оларға байланысты ұйым, әділ құн немесе болашақ ақша ағымдары өзгерістерінің тәуекеліне ұшырайды және хеджерленетін ретінде айқындалады. Хеджерлеудің тиімділігі бұл хеджерленетін баптың әділ құнының немесе ақша ағымдарының
Hecirlenetin tevkilge jatatın özgerisi hecirli kuralının əri kınının nemese akşa ağımlarının özgerislerinin tevkilik dərəcə. Eğer yani yengizilgen tuğunduk kural bu hibrittik yani kürdeli karcı kuralının kuramı onun kuramına туынды компонент және сол сияқты негізгі келісім шарт ретінде кіреді. Енді қаржылық құралдардың ақпараттарын ашу мен ұсыну мәселесіне тоқталатын болсақ, осы стандартпен белгіленген принциптер 39-ша айтып кеткендей қаржы құралдары тану және бағалау халықаралық қаржылық стандартына қалыптастырылған қаржы активтері мен қаржы міндеттемелерін тану және бағалау принциптерін сондай ақ нөмірі 7-ші қаржы құралдарын халықаралық стандартын ашып көрсету оларға сәйкес яғни ақпараттарды ашып көрсетуге толықтырады. Ұйымның осы сатып алуда сатуда немесе пайдалануда күтілетін қажеттіліктерін қанағаттандыру үшін күтілетін қаржылық емес активті алу немесе жеткізу мақсатын жасаған және қолданылатын шарттарды есепке алмағанда ақша қаражаты мен басқа да қаржы құралдарына қарсы талаптарын есептеу жолымен немесе қаржы құралдарын ауыстыру жолымен қаржылық емес активтердің сатып алу сату туралы шарттарына қатысты қолданылуы тиіс. Ұйымның ақша қаражатына немесе басқа да қаржы активінің орнына жеке үлестік құралдарын алуға сәйкес болатын міндеттеме қамтылған шарт өтеу сомасының құнына қатысты қаржы міндеттемесін шығарады. Яғни мысалы кері сатып алудың дисконтталған құны акцияның орындалу құны немесе басқа да өтеу сомасы. Шарттың өзі үлестік құрал болып табылса да мынадай жағдай болады. Мысалы ретінде алатын болсақ, ұйымның ақша қаражатына меншікті үлестік құралдарын алуға тартыптық шарт бойынша міндеттемеге ие болған жағдайды келтіруге болады. Халықаралық қаржылық есептің 39-ші стандарт бойынша, яғни қаржы құралдарын тану мен бағалау бойынша міндеттемесін алғашқы тану кезінде оның әділ құны өтеу сомасының дисконтталған құны капиталдан қайта жіктеледі. Егер шарт мерзімінің аяғына дейін ол орындалмаса, қаржы міндеттемесінің баланстық құны капиталға қайта жіктеледі. Ұйымның жеке үлестік құралдарын сатып алуға тиісті болатын шарт міндеттемесі өтеу сомасының дисконтталған құнына қатысты, яғни сатып алу бойынша міндеттеме контрагенттің өзінің мерзімінен бұрын өтеуге құқығымен өткізумен қамтылған болса да қаржы міндеттемесінің пайда болуына әкеліп соқтырады. Мысалы, сатып алуға арнап жазылған акцион контрагентке ұйымның меншікті үлестік құралын оның өзіне белгіленген баға бойынша сатуға құқық береді. Сау болыңыздар.